Құрметті облыс әкімі Шапкенов мырзаға мынандай бір жанайқай ұсыныс дейміз ба, жанайқай дейміз ба халықтың. Мына 4 этажды ғимарат жөнінде бір-екі ауыз сөз айтқым келіп тұр. Мына ғимараттың ремонты басталғанына 5 жылға кетті. Әлі күнге дейін тұр, істелмей, тапсырылмай. Бұған дейін мына аудан әкімі Дарын Шамұратовта біраз осы жөнінде мәселені айтып, ақыры шеше алмай кеткен сияқты. Сотқа беріп қойдық деп, сот әлі шеше алмай келе жатыр. Айтайын дегеніміз, тым жақсы 4 этажды мына ғимарат. Кім келбек бұнда? Қазірде қазақтар бастады ремонтты. Олар кетіп қалды. Одан өзбектерді алып келді. Тым жақсы жасап жатқан өзбектің 10 шақты жігіті, олар да ақшасын төлемей, олар да кетіп қалды. Одан кейін тағы қазақтар келді. Әңгіме қазақ өзбекте емес, банағы. Әлде стройкадан хабар жоқ адамдар ма? В общем, бітпей осы күнге дейін бүгін наурыздың 27-сі. Сондықтан сондай бір интервью беріп жатырмын. Осыны бір қолға алып, жылдамдатып, халықтың игілігіне осыны бір пайдалануға берілсе екен деймін. Менің аты жөнім Алиев Өзбек, осы Индердің тұрғынымын. 60 жылдан бері осы Индерде тұрып келе жатырмын. Сондықтан банағы жанымыз ашып, осы Индердің көркеюіне, осы бәріне банағы халық болып бәрін айтып жатырмыз ғой. Еліміз дами берсін. Осы мәселе